Ақмола облысы Бурабай кентіндегі құрылыс нысанында еңбек қауіпсіздігі сақталмаған. Жергілікті полицейлер сотқа дейінгі тергеу жүргізуде. Еске сала кетейік, екі күн бұрын Бурабай аудандық полиция бөліміне аудандық ауруханаға түрлі жарақатпен 18-47 жас аралығындағы 5 жергілікті тұрғын түскені туралы хабарлама келген. Жедел тергеу тобы зардап шеккендердің барлығы құрылыс нысанында жарақат алғанын анықтады. Ими были установлены строительные леса недостаточно качественные. Құрылыс сатысының тірек элементтері берік бекітілмеген. Соның салдарынан жұмысшылар екінші қабат деңгейінен құлаған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 156 бабының бірінші тармағы еңбекті қорғау ережелерін бұзуға байланысты сотқа дейінгі іс қозғалды. Қазіргі уақытта мемлекеттік еңбек инспекторының қорытындысы жасалып, сот медициналық сараптама тағайындалды.